Абаева Айсана. Мен Көкшетау қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің 9-ші А сынып оқушысымын. Биыл ұлы жеңіске 75 жыл толды. Соғыс кеңес одағының барлық халықтары, соның ішінде қазақ халқы үшін үлкен сынақ болды. Қазақстандықтар бірыңғай елдің азаматы ретінде соғысқа белсенді, жаппай қатысты, қолдарына қару алып, елі мен жері болашақ ұрпағы үшін күресті. Олардың бірі менің нағашы атам Абдрахманов Шәріп. Ол 1911 жылы Павлодар облысының Ертіс ауданында дүниеге келді. Павлодар облысының Ертіс ауданы Кутузов кеңшарында бригадир және шолпан болып істеді. Жауынгерлік жолы 1939 жылы басталды. ШШК-ға, яғни жұмысшы шаруа қызыл армиясына шақырылып, кейін Ұлы Отан соғысына әскери бөлім құрамында қатысқан. 1943 жылы жарылуына байланысты әскерден босатылды. Ал 1972 жылы 22 қаңтарда Ертіс ауданында қайтыс болған. Ол медаль және мерейтойлық медальдермен марапатталды. Хабиден Қожахметтің бұл кешегі жауынгердің ұрпағы атты өлең үзіндісі адама және қан майданға қатысқан жауынгерлерге арнаймын. Бейбіт күнде қымбат боп әр жеңіс күн, ортасында жүрді олар көбістің. Қартекелер, майдангерлер тұлғалы, солдаттары енді зұлмат соғыстың. Жау тигенде бейбіт елге жасанып, сапта тұрған жандар олар кеше анық. Жастық сәтін от шарпыған еске алып, сөйлейтінді жанарына жас алып. Жауынгер еді, бар еді айтып берері, сөздерінде отты жылдар дерегі. Алға бастап солар мінген кемені. Енді олардың ұрпақтары келеді. Тітірентіп тыныштығын ғаламның, соғыс өтті, артта қалды алан күн. Жас жауынгер қарт қайналды өзінде, ұрпақтары келеді өсіп олардың. Өтті зұлмат уақыт алға көшеді, болашақтың самалы алдан еседі. Жалғанады шөбере боп, шөпшек боп, ұрпақтары жауынгердің кешегі.